жөнінде бізде нәтижесін бөліспекші. Атыңызды айтыңыз. Саламатсыздар ма? Есімім Ақмарал, жасым 50-де. Тек қана салмақ тастау емес, менде өте көп результат болған. Бірақ көзге көрініп тұрған сол салмақ тастау болып тұрды. Атак алты миома менде былтыр ғана өсіп жатыр деген. Ол пока климакс басталмағанша өсе береді деген еді, менде әлі басталған жоқ, бірақ өсуін тоқтатқанда жақында неге түстім, УЗИға кішірейіп қапты деп айтты. Миомаңызды? Одан бөлек салмақ уже осы почти 1,5-2 айдың ішінде 9 килограмм минус болды. Алдыңғы суретіңіз көрсек? Минустың ішінде мен оған ішкенім шөп шай, біздің ғажайып чайды іштім. И сосын мужской тоник и сердечно-сосудистый чай. Соны үзбей, мен басында білмедім, бір-ақ реттен ішіп жүрдім. Для профилактики, ішерім ауырмайды деп для профилактики ішіп жүрген кезімде Бекулова Гүлнара ханым келгенде, жоқ, 4 рет 5 ретке дейін көбейтіңіз деді. Көбейттім. Но міне буквально осы 1,5 ай бұрын, сентябрь айының аяғында құдалыққа барған кезім осы. Сентябрь айының аяғында бардым. Сол кезде мен бұл жерде 98 килограммын. Ал қазір 89 килограмм. Сонда менде 9 килограмм түсіп тұр. Енді әрине, бұны іше салысымен бәрі сылынып түсіп қала салған жоқ. Мен дұрыс тамақтануға тырыстым. Майлы нәрсені азайтып, пайдалы нәрселерді жеуге тырыстым. Сол нәтижесінде өте керемет нәтиже. Тамаша салмақ тастадыңыз, и миомаңыз кетіп отыр, да? Миома кішірейіп жатыр деді. Жақында УЗИға түстім, сөйтсем, даже кішірейіп қапты бұрынға қарағанда деді. Қандай? Содан мен қазір осы мужскойды, сердечныйды и шайды үзбеймін, вообще үзбеймін. Әр 3 сағат сайын, 2 сағат сайын, азанда кешке көп адам уақыт жоқ болған дейді, оған ешқандай уақыт керек емес. Сумкаға мынандай ғана бутыль сумкаға салып, крышкасына құйып алып, на ходу ішіп кете беруге де болады. Рахмет сылтау уақыт жоқ деген. Рахмет сізге. Көп рахмет.